Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-нің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасаюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Күз ен қыс вақытқа әзірлік ақында. Дағыстан басы Владимир Васильев видеоконференция есігінде өткірілген Сауд-Арасиялық селектор жиынында ортақшылық еткен. Оны ашқан эмир үткен Россия Федерациясының председателінің орынбасары Виталий Мутко. Еліміздің региондар басшыларының жетекшілерімен бірге 2019-2020 жылларға күзгі қыс вақытына электроэнергетика мен субъектілерінің емтұрақ мекан қазайства предприятиелерінің әзірлігі ақында сорау ортаға салынып қаралған ой тоқтас етілінген. Виталий Мутко өзінің сөзінде Россия правительство иінінде юқ арада регионлар әзірлік ақында есап беру туыл, солайық еліміздің толтырушы ғыласының қайдай көмегі керегі ақында да маслағат етпегі керегін айтып озған. Оның айтуына көре, яшаушыларға ярық ем елу керек, ем бұәлдер қолай екен. Виталий Мутко өз жағынан болып Дағыстанда Иркутск облысында ем Якутия ерінде 2019-2020 жылларға алдыда тұрған күз қыс вақытларында электроэнергиямен қанағатлауда бұзу барлығы ақында айтқан ем жуық арада тайдырмаға керегін білдіріп кеткен. Әлігі заманда еліміздің тұрақ мекан фонды 100%-ке әзір етілінген болып көрінеді. Яғарлық запаслары артығыман әзірленген. Болғанман қайбір мәселелері әлі де қаладылар, ем барлар. Бұлтыр қилы кемшіліклері аян етілінген болыпты. Бізім Дағыстан жерінде Дағыстан сетевой компаниясының осы ем Газпром газораспределение Дағыстан ООС-ы электроэнергиямен қанағатлау, ем газмен қанағатлау жорығын қысқа әзірлеу бойынша көп құлық өткен. План толы көпте толған. Болғанман мәселелер әлі де қаладылар. Газпром распределение Дағыстан ООС-ының директоры Ризван Газимагамедовтың айтуы бойынша мәселе жоқ туыл. Айтпаға Избербаш ем Дағыстан отлары қалаларында газларды бөлістіру жорықларының иешілік ету субъектілерінің кімдер екенін тоқтастыру керек. Қасайырт қаласында иелері жоқ жорықлар мәселелері де барлар. Регион басы Владимир Васильев республика яшаушыларын электроэнергиямен қанағаттауда сорулар барлығын айтып озған. Ем оға айырым мәне берген. Дағыстан сетевой компания АОС-ының директоры Владимир Сычиков болса, 2019 жыл энергия жорықларындағы субъектілерде капиталдық ремонтын толтырмаға керегін айтып озған, ем білдіру еткен. Васильевтің айтуы бойынша республика штабының рамкасында құлық күн сайын жүрмеге керек. Оға да тергеу салынады. Бізде заман да бар, бізде ақша да бар. Тек сол ресурсларын пайдалы кепте қолдану керек. Әрбір мәнет құлық етпеге керек, ем оға тергеу салмаға керек. Абылай республика қыслауға әзір болып тоқтаған деген ол өзінің сөзінде. Яғарлық бағасы өседі. Дағыстан жерінде автозаправка станцияларында яғарлық бағалары өсіп басаған. Газдың 1 литрі ендігісі 21 мәнетке отырады. Республика яшаушылары оға разы туыл екендерін білдіреділер. Қайбір заправкаларда газдың 1 литрі 50 капекке өскен, а басқаларында болса
Йорк оқына 3 мәнетке дейін өсіп тоқтаған. Республикадың бас қаласына юық болған сайын бағалары көтерінгі болады екен. Налог төлеу бойынша бәрді заправщиклерді правительствоға шақырған ем ондан соң газға бағасы өскен. Ама яшаушылар яғарлыққа баға өсімен разы тұл екендерін білдіріп тұрадылар. ...315 yetim balalar turak mekanların alayaklar. Aşıklandıruğa göre bu yıl, yıl ızına deyim 315 yetim bala bizim Dağıstan yerinde turak mekan almağa gerekler. Onun hakkında Dağıstan Respublikası'nın Pravistosu'nun Presidatilinin Orun Basarı, regionun Bilimlendiru em İlmi Ministri Umma Pazil Amarova aytıp ozgan em aşıklandıruğun yetip algan. Республика бойынша саулайы 3000 адам турак мекан алмага ықтиярлы болады. Ол затқа деп саулайы 359 миллион мәнет ақша шығарылған. Бәрісі мекан алушылар үшін 2 миллиард мәнет ақша керек болып шығады. Амаровадың айту бойынша бұл мәселе республикада бек мәнелі мәселе. Ем не зат етілсе де шешілмеге керек. Ем шешілер дейді өзінің сөзін тамамлай келе. Ендігісі бүгін ава әлдері қалай болаяқ екен, әлі соның ақында да айтып озбаға сүйер едік. Күндіз авадың елілігі 14 градусқа дейін етіп барады. Түн ортасында болса, 10 градусқа етпеге амалы болады. Асылында аз бұлытлы, ем бұлытлы болып тұраяқ. Дымқылық 71%-ден алып, 83%-ке дейін етіп тоқтаяқ. Елдің күштілігі 1 секундада 2 метр ярымдан алып, 4 метрге дейін етпеге амалы. Күн көзінің туы бүгін 6 сәт 40 дақиқада, оңуы болса 16 сәт 27 дақиқада. Сонымен күннің ұзақлығы бүгін 9 сәт 47 дақиқа болып тұрып. Теңізде судың елілігі бүгін 13 градус. Біз соңғы хабарларды бердік.